қырғызстан мен тәжікстан шекарасындағы мәселе шешілді чон алай ауданынан көшірілген тұрғындар кері қайтады бұл туралы қырғызстан мемлекеттік ұлттық қауіпсіздік комитетінің төрағасы қамшыбек ташиев мәлімдеді оның айтуынша тәжік тарапымен жүргізілген келіссөз аяқталып тараптар уағдаластыққа келген еске сала кеше қырғыз тәжік шекарасында жағдай қайта шиеленіскен еді оған тәжікстан тарапының қырғызстанның бір шақырымдай аумағына еніп он унжу булақ мекеніне контейнер қойу және шекара маңына әскермен техникасын шоғырландыруы себеп болған осыған байланысты қырғызстан шекара күзетін күшейтіп сол маңдағы ауылдардан адамдарды эвакуациялады